Ыбырай Алтынсарин әдеп әңгімесінен үзінді. Әдеп, бір жұрттың бас әкімі, екінші бір байға жолықсып сөйлесіп тұрғанда, қасынан бір жарлы мұжық өтіп бара, жатып иіліп басырып сәлем берді дейді. Оған қарсы әлгі үлкен әкім төре онан да төменірек басырып сәлем алды. Қасындағы бай, тақсыр, осынша жұрттың үстінен қараған әкімсіз. Осы бір мұжыққа неге сонша басырасыз деп айтты дейді. Сонда әкім, ешбір ілім-білім, үйренбеген мұжық сонша иіліп, әдептілігін көрсеткенде, мен одан әдепсіз болып қалаймын ба, деді.